Маңғыстау облысында логопед тапшы. Тұрғындар тілінде мүксі бар баласын өзге қалаларға апарып емдетіп жүр. Осы орайда Ақтауда, Шымкент, Семей мен Елордадан барған логопед дефектологтар бас қосып тәжірибе алмасты. Мысалы, тілі уақытында шықпаған балаға Еуропа мен Америкада жасалған әдістеме қолданылды. Дәрігерлер баланы смартфон мен теледидардан қашық ұстап, таза ауада көп жүруге кеңес берді. Ойнату отырғызып қоямыз, ал бала деген телевизор қосылып тұрады, бала ойнап жатады, міне осы кездерде баланың дәл сөйлейтін аймақ тежеліп кетеді. Маңғыстау облысында осындай аутистік спектр бұзылысы бар балалар, сөйлеу тілінің кешеуілдеуі бар балалар, және зейіні тұрақсыз, гиперактивті балалардың саны өте көп. Балам 5,5 жаста, сөйлеуден кішкене қалып жатыр. Бұл кісілердің келгеніне өте қуаныштымын, осындай семинарлар көп болып тұрса деймін.